Құрметті телекөрермендер, хабарымызды студия қонағы Айдармен жалғастырамыз. Бүгінгі студиямыздың қонағы Абылайхан резиденциясы музей кешені директорының орынбасары Әсемгүл Ерғалиқызы. Әсемгүл, студиямызға қош келдіңіз. Енді мынау жақында мәдениет және өнер қызметкерлерінің күні аталып өтті. Осы күнге орай жақсы бір үлкен марапатқа ие болған екенсің. Төсбелгімен марапатталып, мәдениет саласының үздігі деген төсбелгіні алған екенсің. Бұл марапатпен шын жүректен құттықтаймын. Енді осы марапатқа жету жолының құпиясы қандай екен? Қалай өзіңіздің көңіліңіз толды ма осыны бағалағанға? Рахмет, мөлдір сұрағыңызға. Әрине, бұл марапат енді біріншіден мәдениет қызметкерлері үшін өте сондай үлкен марапаттардың бірі. Күттің бе төсбелгіні? Әрине, мұны күткен көді. Мінекей 20 жылдан астам осы мәдениет саласында қызмет етіп келе жатырмын. Яғни бірден ауыспастан осы мұражай саласындамын. Негізінде енді бүгінгі әрине бұл мен үшін қуанышты күн. Бұл өз ойлаймын енді осы 20 жыл бойы музейге қызметімді бағалап, осындай күнге жетіп отырмын деп, яғни бұл менің жаңағы өзімнің осы талай жылдар бойы істеген қызметімді бағалағандығы деп есептеймін. Жалпы тағы кімдер алды, жалпы алған кісілер алған төсбелгіге лайықты деп ойлайсыз ба? Әрине, төсбелгін енді еңбегін бағалап, ол кісі жайында ақпараттар жиналады, мысалға жайдан жай бере салмайды ғой, оны жаңағы келбетіне қарап берген емес. Сондықтан дағы әрбір адамның өзінің еңбегі болады, сіңірген еңбегі болады. Сондықтан дағы бұл салада төсбелгі алған азаматтар сондай көп болған жоқ. Бұл енді жоғары дәрежелі бағаланған төсбелгі ғой енді. Сондықтан дағы әрбір алған адам өзінің еңбегін сіңіріп отыр, өзінің қызметін көрсетіп, сол қызметіне сай еңбектері бағаланды. Кімді атап өтер едіңіз? Мысалға бізде осы жылы төсбелгі алғандар, яғни өнер саласынан жаңа әншілеріміз, әрине соның ішінде атап өтетіні жаңағы Біржан Есжанов алды. Яғни бұл кісі енді бәрімізге танымал. Әрине ол кісінің еңбегін бағалауымыз керек. Бірден бір айтыскеріміз, біздің әрдайым қайда болсақ та, қай жерде болсын, қандай шаралар болмасын, қаланың жаңағы көркін келтіру үшін осы кісілерді алып жүреміз. Сондықтан дағы бірден бір нақты, лайықты деп есептеймін. Одан кейін жаңағы Рақат Мәшкенұлы деймін. Яғни бұл дағы біздің тарихи мұраның қорғау орталығының басшысы. Яғни ол кісі бұл орталық жаңағы көп болған жоқ ашылғанына, жас орталық. Дегенмен дағы ол кісінің еңбегі жаңағы біріншіден Ботайды айта кетуге болады, мінекей бәрі әлемге танымал болып отырған Ботай қонысы ғой. Соның ішінде мінекей қаншама жүріп зерттеп сол мәдени орталықты қорғап отыр. Қай жаққа болса дағы сол біздің ескерткіштерімізді, жаңа тарихи ғимараттарымызды, тарихи орындарымызды қорғап, сол тарихын әлемге танымал етіп отыр. Яғни сондықтан дағы бұндай мамандар тектен тек кездесе бермейді. Ол үшін жанын беру керек, ол үшін түгел жаңағы өзінің барын салуы керек. Сонда ғана бұл еңбек әрмен қарай жанады дегендей. Яғни сондықтан да ол кісіні лайықты деп есептеймін. Жалпы жас ерекшелігіне көңіл аударылды ма төсбелгі аларда, қалай ойлайсыз? Әрине, міндетті түрде. Бұл жерде енді бұл бір салада жаңағы 15 жылдан төмен қызмет жасамау керек. Сондықтан дағы міндетті түрде бұл жаңағы өзінің деңгейлері қарастырылған. Жалпы енді мынау резиденцияға тоқталайық. Өздеріңізде қандай жаңалықтар болып жатыр? Жақында бір хабарымызға шақырдық, байқауға қатысып келген екен қызметкерлеріңіз. Жалпы қандай жаңалық бар сіздерде қазір? Негізінде енді біздің музейіміз қазір айта кетерлігі жарқырап келе жатыр.
жаңағы осыдан бір-екі жыл бұрын біз жас музейіміз деп келдік, біздің музейіміз әлі жас деп айтушы едік. Биылғы жыл міне 15 жылға аяқ басып отырмыз. Сондықтан дағы мүшелден өттік, 15 жылға аяқ басып отырмыз. Сондықтан дағы осы 15 жылдың ішінде өте көптеген өзгерістер болып жатыр. Яғни біздің музейіміз енді ешбір жаңа теңдеусіз ғой. Яғни бұл біздің Қазақстан Республикасында теңдеуі жоқ музей. Аналогов нету дейміз орысша айтқанда. Сондықтан дағы салыстырмалы түрде айтуға бола ма, әлде құпия ма, қанша экспонаттарыңыз бар оған? Жоқ, оның құпиясы жоқ. Яғни жас болсақ дағы жаңағы осы 15 жылдың ішінде біршама жәдігерлеріміз жиналып жатыр. Өйткені бұл біздің осы тұрғындарымыздың арқасында деп айтуға болады. Өйткені бізде музейімізде түрлі шаралар өткізіледі, акциялар өткізіледі. Сол акциялардың арқасында жаңа науқан дейміз ғой, сол науқанды жібереміз. Жаңағы біз электронды түрлерді жаңа онлайн дейміз ғой, онлайн форматта жіберіп, осы электронды түрде бізге жаңағы атсалысып жатқандар көп. Қазіргі таңда қанша тіркелген экспонат сіздерде? Бізде енді жалпы қазір 600-дің үстінде болды. 600-дің үстінде. Ашылған бетте музейіміз біздің 300-ге ғана тамам жаңағы жәдігерлеріміз болған, яғни оның жартысынан көбі экспозицияда қойылып, қорымызда жаңағы 100 шақтығына жәдігер болған, 100-ге жақын. Ал қандай ерекше бір экспонаттарыңыз бар айтуға бола ма екен ол туралы? Енді бізде біріншіден өкінішке орай айтарлығы, нақты Абылай ханның өзінің түп нұсқасы бар, жәрігері болмаса дағы оның көшірмелері бар, жаңағы подлинник дейміз ғой, жаңағы әрине жақсы жасалған подлинниктары, жаңағы ол мөр жүзігі бар. Мөр жүзігі, соның көшірмесі бар, одан кейін қан жары менен жаңағы төс әшекейі бар. Сол мінекей бұл хандықтың белгісін білдіреді. Ал оның нақты оригиналын алу үшін қандай жұмыстар атқарылады, ол қаншалықты қиын? Нақты оригиналын оны алу мүмкін емес. Мүмкін емес, ол жайында бізде жұмыстар жүргізілді. Талай хатта жолдаған болатынбыз. Қай жерде ол? Астанада ұлттық мұражайда сақталған. Берілмейді ол, нақты сақталған жері негізгі қор болып есептеледі. Негізгі қорды ешқашан қолдан қолға берілмейтін нәрсе. Ал енді музейден, бір музейден екінші музейге акт арқылы жасалатын болса, бұл тіпті уақытша қоюға, ол тек қана ғылыми көмекші қордан ғана қала алады. Тағы қандай ерекше экспонат бар? Ерекше, яғни Абылай хан өзі қолбасшы, мемлекет қайраткер болды ғой, сол кісі, яғни жанында оның әрине міндетті түрде серіктестері бар. Серіктестері болған. Яғни сол серіктестерінің бірі айырылмас екі серіктестері бар, Құлсары мен Құлеке батырлар, иә. Яғни бұл батырлар міндетті түрде біздің өзіміздің жерлесіміз, осы солтүстік Қазақстан облысының тумасы екеуі де. Сонда соның ішінде Құлеке батыр біздің осы солтүстік Қазақстан облысының Шал-Ақын ауданында, қазір Шал-Ақын ауданында Көктерек деген жерде дүниеге келген екен. Сол кісі жаңағы қаншама жерлерді жаулап алған кезде өзінің еңбегі сіңген ғой, сонда Абылайдың қандай себеп болса дағы мынау Есілдің бойын бермеңдер деген екен ғой жауға. Сонда соны алып қалғанда Құлеке батырдың ерекше жаңағы еңбегі сол жерде сіңген екен. Ал енді қазіргі таңда ол кісілердің ұрпақтары өмір сүріп жатыр. Яғни шежірелері де бар, қарастырылған. Әкелді, иә, жеке дүниелер. Әкелгенде жаңағы бізге жеке заттарынан нені найзаның ұшын әкеп берді. Яғни бұл бірден бір жаңағы ауыз толтырып айтарлардай жәдігер. Әрине бұл енді бір батырдың затын мысалға жеткізу деген бұл жаңағы 3 ғасыр өтті ғой. 3 ғасырдың ішінде сақталып жаңағы ұрпақтары соны біздің музейге тапсырып отыр. Жаңағы оның аңға шыққандағы ұстаған заттары да бар екен, жаңағы бүркіттің томағасы бар, жаңағы бәлдақ дейміз, түрік бүркітті отырғызады қолына, сонда ұстаған бәлдағы менен томағасы бар, және найзасының ұшы бар. Бұл заттарың бар сақтаулы? Бізде сақтаулы. Өткен жылы Құлеке батырдың жаңағы бізде үлкен конференция өтті, сол конференцияда біз көрмесін аштық, көрмесін ашқанда, және де сол Құлеке батырдың бір туыстары неге барған екен, Меккеге барған екен. Сол кезде Меккеге барғанда сандық апарған ғой, сандықтың ішіне заттарын салып. Сол сандығы да сақталған екен. Сол сандықты да бізге музейімізге тапсырды. Өте ерекше сандық, жаңа кездесе бермейтін сандық, жаңа өзі түрне
сипатына қарағанда ерекше болып бірден көзге түседі. Әрине, өкінішке орай сақталуы сондай керемет сақталмаған екен, сыртқы пішіні әсіресе. Ал ішкі, ішкі жағында ағаштан жасалады, ол кезде іштері қапталған. Сонда бір бүлінген жері жоқ. Сол қап сақталған екен. Енді мына келушілерге тоқталсақ, қаншалықты салыстырмалы түрде енді бұған дейінгі эпидемиологиялық жағдай болды, қиын жағдай десе де, алдыңғы жылдармен салыстырмалы түрде жыл сайын келушілердің бір мониторинг жүргізілетін шығар, саны сондай бар ма? Әрине. Міндетті түрде бұл келушілерге тоқтайтын болсақ, келушілеріміз бұл біздің мақтанышымыз, бұл біздің жаңағы осы біздің еңбегімізді де бағалайтын, тарихқа, жаңа болашаққа да осы жол нұсқайтын осы біздің көрермендеріміз ғой. Сондықтан әрбір мекеме үшін де, әрбір қызметкерлер үшін де өзінің көрермендері атсалысады. Сондықтан да біз де осы көрермендеріміз үшін жұмыс жасап жатырмыз ғой, көрсін. Ерекше бар ма көрермен? Өте алыстан келген. Әрине, бізде айта кетейін, бұл жаңағы тіпті мынау өткен 2 жылда бізде жаңағы төтенше жағдайлар жылы болды ғой. Соған қарамастан қандай себептер мен екенін қаншалықты болғандығы белгісіз, бірақ бір арасында бір ашылған сәттер болды ғой. Музейімізде біздің онлайн түрде қызмет жасаса дағы кейбір сәттерде болды жаңағыды өткізу. Жұмыстарымызды офлайн түрінде өткізу болды, мысалға жаңағы келу керек болады. Соның ішінде де шетелден меймандар келіп жүрді. Қай жерден келген көрген меймандарыңыз? Осы бізде өткен бірінші коронавирус басталар жылы бізде айта кетерлігі, ақпан айында не себеппен екен белгісі жаңа өздерінің ұлттық киімдерін киген Қытай өкілдері келді. Қай себеппен, не себеппен, енді әрине жайдырған жоқ. Қалай түсіндіңіздер сіздер? Бізде біздің музейіміздің ерекшелігі жаңа облыста ондай жоқ, үш тілде экскурсия жүргізіледі. Біздің экскурсоводтарымыз үш тілде. Ағылшынша. Ағылшынша. Сонда міндетті түрде бізге енді өздерінің аудармашылары болғанмен дағы біздің экскурсоводтарымыз үш тілде сөйлей береді. Сондай түсіндіңіздер. Бұл ерекше қонақтарыңыздан. Ерекше қонақтарымыз. Және оған қарамастан бізде жаңа форум өтті ғой, осында Ресей мен Қазақстан форумы. Сондағы қаншама шетелден келген меймандардың барлығы біздің музейімізді тамашалап өтті. Енді алдағы уақытта ұйымдастырылып жатқан көрмелеріңіз бар ма? Осы жылы сіздерде қалай былай маусыммен бөліне ма, енді ол жағын білмедім, бірақ немен биылғы жылы қандай жаңашылдықпен меймандарыңызды, қонақтарыңызды қуантасыздар? Әрине, музей болғаннан кейін қандай мекеме болмасын, жаңағы жыл басталмас бұрын өзіміздің жоспарымыз болады. Сол жоспарға сай біз қызмет жасауымыз керек. Сондықтан дағы өзіміз жоспарлақ болған, бұл біздің жаңағы көрмелеріміз тек өзіміздің осы облыста ғана шектелмейді, республикалық көрмелерді де ұйымдастырып отырмыз. Енді алға қойған мақсатымыз, мінекей біздің осы 490 дейміз ғой, 490-ның ішінде біз 4 регионда өтуіміз керек. Соның бірі міне осы маусым айының 20-сынан кейін біз алла жазса Семей қаласына барамыз. Жәдігерлер апарасыз? Жәдігерлер апарып Абай музейінде боламыз, жетелі бірлі Абай музейінде боламыз мемориалдық. Яғни келісіміміз бар. Өткен жылы жаңағы осы айта кетерлігі төтенше жағдайларға қарамастан Семейден бізге Абай музейінен көрме келген болатын. Біздің қаншама облыстың тұрғындары. Бұл жауап ретінде баратын, не? Жауап ретінде болғанда бұл бізде жаңағы меморандумға қол қойылды. Екі музей аясында. Меморандум аясында, әрине бір-бірімізбен енді алмасу, көрме алмасу болу керек. Соған дайындалып жатсыздар? Соған дайындалып, алла қаласа жүреміз. Онда жаңағы ерекше экспонаттар апарылады ғой, иә? Әрине, міндетті түрде жаңа айтып отырған жаңа Күлеке батырдың найзасының ұшын апарып көрсетеміз. Сонымен қатар Тышқан батыр бар біздің жерлесіміз. Бұл дағы Абылайдың тұсында болған батырлардың бірі, Көктерек деген жерде мінекей Шалақын ауданында, сонда туған туысқандары бізге әкеп тапсырған болатын. Және бұл Тышқан батырдың найзасының ұшы бізде Алматыда да болып келді, тіпті Ресейге де барып келді. Керемет. Әсемгүл Ерғалиқызы, енді мынау музей саласында жүрген адамдармен әңгімелесу өте қызықты, өз басым өзім үшін. Дегенмен уақыт тығыз, бүгінгі шақырған себебімізде мынау кеудеңіздегі жарқырап тұрған төсбелгі құрметі болатын. Сол енді бүгінгі күнге арналған бір тілегіңізді айтсаңыз көрермендерге. Біріншіден жаңа айтып өттім, көрермендер сіздерге
бірден бір мың алғыс. Бұл төсбелгі тек қана менің еңбегім емес, бұл бізді жалпы біздің музейіміздің қызметкерлерінің бәрінің атсалысуыменен жасалған еңбек. Әрине, жұмыс жасағаннан кейін бір адамның ғана жұмыс емес, бұл толық жаңағы әріптестерімнің да арқасында болып жатқан жағдай. Сондықтан дағы осы сіздердің қолпаштауларыңызбенен, көрермендеріміздің, әріптестеріміздің қолпаштауыменен де төсбелгі алып отырмын. Өте қуаныштымын. Жоғарыдағы әкімшіліктерімізге де өте сондай ризашылығымды білдіргім келеді. Әрине, осылай менің еңбегімді бағалап, мінекей қазір бүгінгі таңда төсбелгісін алып отырмын. Сондықтан да айтқым келетіні, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, қайда болсақ та жаңағы тек қана жақсылық қана, жақсы хабарлар ғана естейтін болайық. Сіздерге де мінекей еңбектеріңізде жеміс тілеймін. Келгенде осылай сіздерге тек жақсы хабарларын әкеп, жақсы өздерінің көңілдерімен бөлісетін көрермендеріңіз бола берсін. Көп рахмет, Әсемгүл. Ерғалиқызы, еңбегіңіз жана берсін. Біздің Қазақстанның атын шығарар, музей саласының атын шығарар қызметкерлер әрқашан жасасын, көркейе берсін, көбейе берсін. Еңбектеріңізге жеміс тілеймін, уақытыңызды бөлгеніңізге көп рахмет. Құрметті телекөрермендер, естеріңізге сала кетейін, бүгін бізде мәдениет және өнер қызметкерлері күніне орай мәдениет саласының үздігі төсбелгісінің иесі Әсемгүл Ерғалиқызы студиямызда қонақта болды. Хабарымызды тамаша ән баяннан кейін жалғастыратын боламыз. Эфирде жүздескенше.